Сонымен бүгін әлем назары Қазақстан астанасына ауатын күн, ел президентінен бөлек 15 елдің басшылары Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысу үшін Астанаға арнайы ат шалдырып келді. Ал осы алқалы жиыннан хабар тарататын бұқаралық ақпарат құралдарының қатарында есеп жоқ. Қазір олардың біразы елордадағы бейбітшілік және келісім сарайында жұмыс істеп жатыр. Әріптесім Зұлқарна Ермұратұлы да сол жерде. Зұлқарнай, баспасөз орталығындағы ахуал туралы не айтып бересің? Бізге өте қызық. Рахмет, Ануар. Біз қазір бейбітшілік және келісім сарайында орналасқан баспасөз орталығында тұрмыз. Бұл жерде әлемдік бақ өкілдері Астанада өтіп жатқан Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінен төрткіл дүниеге хабар таратады. Ал біз тұрған баспасөз орталығында саммит тақырыбы бойынша қазақстандық сарапшылар брифингтер өткізіп, журналистердің сұрақ-сауалдарына жауап береді. Сонымен қатар дәл осы жерде саммиттің негізгі отырысынан кейін Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Джаммин елдегі ірі саяси шараның қорытындысы туралы баспасөз мәслихатын өткізеді. Саммит шеңберіндегі бағдарлама бойынша барлық іс-шаралар тікелей трансляцияда көрсетіледі. Жалпы бейбітшілік және келісім сарайының ішіндегі жұмыс қарқыны қатты. Шанхай ынтымақтастық ұйымы туралы хабар таратуға мыңға жуық тілші аккредитациядан өткен. Сыртқы істер министрлігінің мәліметінше оның 700-і шетелдік бақ өкілдері. Ал тілшілер таңнан бері тіркеуден өтіп қазір орындарына жайғасты. Әрі осы орталықта қазір 200-ден астам отандық журналистер де жұмыс істеп жатыр. Орталық қалам ұстаған қауымға қажетті құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілген. Ануар, әзірге баспасөз орталығына қатысты менің айтар ақпаратым осы, толығырақ кешкі жаңалықтарда тарқатып айтатын боламын. Көп рахмет, Зұлқарна, я өзіңнен ақпарат күтетін боламыз.